Ассалаумағалейкум арма қазақ. Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймелерін басып видеоролигімізді соңына дейін қараңыз. Ал онда біз бастадық. Еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі 2023 жылдың 24 ақпандағы бұйрығымен қандастарға ерікті түрде көшіру қағидаларына өзгерістер енгізіледі. Оларға ұлттық банктан берілетін ипотекалық бағдарлама немесе мемлекеттік жоспарлау жүйесінің құжаттарын шеңберінде тұрғын үй сатып алу немесе ипотекалық жағынан бастап жарна үшін ақшалай төлем экономикалық ұтқарлық сертификаты беріледі. Экономикалық ұтқарлық сертификаты қандастарменен қоныс аударушылар тұрғын үй сатып алу кезінде беріледі. Ақшалай төлем алу үшін халықты жұмыспен қамту орталықтарына өтініш беріп, мына құжаттарды жинау керек. Үй сатып алу және сату шарты. Екінші деңгейлегі банктың қорын беру. Байланысты құжат тұрғын үй алу кезінде қандастардың және немесе қоныс аударушылардың меншігі жаттағы боты расталған құжат керек. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында тек қана біздің каналымыздан біле аласыздар.